Егер сіз ащылау дәмі бар корей салаттарын жақсы көретін болсаңыз, онда тура осы салатты жасап көріңіз. Себебі жасалуы өте оңай әрі дәмді болып шығады. Ол үшін бізге керегі бір дана капуста, яғни қырыққабат. Оның сыртын тазалап ашып аламыз да, ортасындағы діңгегін осылай қатты жерін алып тастаймыз. Сосын ірі-ірі етіп, видеода көрсетілгендей етіп турап шығамыз. Әдетте қырыққабатты жалпақ етіп тураған кезде осылай арасы бірігіп тұрады. Сол үшін біз қолымызбен жеке-жеке аршып, бөліп шығамыз. Егер арасында жуандары шығып жатса, оны алып тастаған дұрыс деп ойлаймын. Себебі салаттың арасынан ыңғайсыз болып тұрады. Енді 3-4 сәбізді ұзынша етіп, үккіштен өткізіп аламыз да, оны капустаның үстіне саламыз. Үстіне біраз қасық тұз салып, қолымызбен жеңіл түрде сәбіз бен капуста бір-бірімен толықтай араласқанша араластырып шығамыз. Енді тұзы сіңіп маринадталғанша жарты сағатқа қойып қоямыз. Жарты сағаттан кейін тағы да бір ашып, қолымызбен араластырып шығамыз. Жарты сағат өткеннен кейін осылай суы бөлінеді. Оны бөлек ыдысқа құйып қойған дұрыс. Ендігі кезекте салаттың дәмін кіргізетін дәмдеуіштерін қосып шығамыз. Ол паприка, кориандр, қызыл ащы бұрыш және 2 ас қасық қант қосамыз. Содан кейін 9%-лық алма сірке суынан 1 ас қасықты толтыра құямыз. Ал сарымсақты өз қалауыңызға қарай қоса бересіз. Егер салаттың ащы болғанын қаласаңыз, 4-5 данасын қосасыз. Мен мұнда 3 данасын қостым, салаттың ащылығы орташа деңгейде болды. Ең соңында ыстық сұйық майды сарымсақтың үстіне құямыз. Содан кейін алғашында қасықпен араластырып аламыз да, суығаннан кейін қолымызбен жақсылап араластырып шығамыз. Салатты тоңазытқышқа салып, бір түн қалдырып қоямыз. Сол кезде дәмі өте керемет болып, жегенде күртілдеп тұратын болады. Рецепт ұнаса, каналыма тіркелуді ұмытпаңыз.